Like basqandan nega ayaysizlar? Sausaqtaringiz 10 tonna bo'lsa da bismillah deb ko'tarib, like basib bermaysizlarmi? Kommentariy yozib. Tugul latifundistler osa amanat burungi Nur Otan partiyadan chiqqan tulg'alar, iri latifundistler mana siyosiy kengesning mushirlari bo'ldi. Biz mana amanat partiyani men o'yimcha tipti taratib yuborishimiz kerak. Ütkünü hiç kanday moralde kokuğu yok bu partiyanın ne kadar dağı da sayısatka aynı olsun. Ütkünü kandı kantar olsa Nazarbayev'tin jeke basına bağımın adetinin bastaldı. Al sol jeke basqa tabını degen adetini kim kurdu? Mına Tokayev, mına Koshanovtar. Ütkünü 2010 yılı сол ел баса туралы заңға кім қол қойды? Тоқаев қол қойды өз. 16 жылы ана заңға жер заңына халық наразы болған жер заңына кім қол қойды? Тоқаев қол қойды ғой. Қошанов ол кезде Масимовтың он қолы канцелярияның жетекшісі. Сол заңдар түгел осы адамдардың қолынан өтті ғой. Сондықтан ешқандай моральдық құқықтары жоқ бұл адамның. Еуразиялық одағына біз қай жолмен кірдік? Ол кезде Қошанов Масимовтың үкіметінің канцелярияның жетекшісі болып отырды. Кешірім өтінемін. Жауапкершілік қайда? Тоқаев ол кезде сенаттың төрағасы. Түгел келісім шарттарды сол сенат бекітіп отырды ғой. Сол үшін бұл адамдар былай тұрып халықтың алдына кешірім сұрап кету керек. Саясатқа басқа халықтан шыққан жаңа саясаткерлер келу керек. Сол үшін мен үшін дауыстарыңызды беріңіз деп өтінемін мен. Біздер болу керек ана мәжілісте. Тек келесі сұрақ. Қазақ деген қолданушы сұрайды. Парламентке барсаңыз, қазақ тілі мәселесін көтересіз бе? Әлбетте көтеремін. Мен былай айтуға құқым бар. Мен осы қазақ тілімді, ана тілімді бір 10 жылдай бұрын мен керіп алдым. Мен қалада өстім, мына Алматыда өстім, асфальтта өстім. Қаланың шетінде емес, қаланың дәл осы тап ортасында өстім. Ана жаңа қаланың дворлары, ол менің дворларым. Демографик ахуал енді белгілі қандай болды 80-ші жылдар. Қазақ жоқ. Ана сыныпта біздің сыныбымызда мысалы 40 баланың ішінде 5 ақ қана қазақ. Әлбетте қазақ тілінің ахуалы қандай болды. Бізде енді сенесіздер ме жоқ па? Праздник русской зимы мына жерде біз тойлап жүрдік та. Рас қой енді. Сондықтан дәл мен сосын 5 жыл біз шетелде өмір сүрдік Йеменде. Сосын 6 жыл, енді әкем арабист қой, дипломат. 6 жыл мен Варшавада, Польшада өмір сүрдім, өйткені университетті бітіріп келдім. Сол үшін, бірақ сосын маған қатты ұят болды да, өйткені мен қазақ болып, бұндай Болатхан Тайжан деген тұлғаның баласы болып, өз тілімде сөйлей алмасам, маған үлкен сын болады деп, мен өз тілімді, өз қазақ тілімді меңгеріп алдым. Сондықтан қазір айтып отырған әрбір сөз ол менің қара терім ағайын. Ол менің тілімізге деген шынайы құрметтім. Шынайы сөз жүзінде емес, іс жүзінде менің құрмет, менің тіліме. Тіпті мен балаларымды да қазақ мектебіне бердім ғой. Айтпақшы. Сол үшін қазақ тілі ол біздің халқымыздың болмысы, тірегі деп айтуға болады. Сондықтан әлбетте мен бұл мәселені одан бұрын да көтеріп жүрдім, бұдан былай да көтеріп жүремін. Алдындамаңыздар. Так, Султанғазы Бекмағанбетов деген кісі сұрайды. Неге президентті сайлаймыз да, аудан мен облыс әкімін сайлаймыз да, аудан мен облыс әкімін сайлай алмаймыз? Неге президент қана қазақ тілін емтиханын тапсырады да? Министрлер мен шенеуніктер неге тапсырмайды? Өте орынды сұрақ, құрметті Султанғазы Бекмағанбетов мырза. Мен дәл осы ойды бірнеше жыл айтып келе жатырмын.
Неге біз президентке дискриминация жасап жатырмыз? Неге оған ғана осындай шарт болып тұр да, мысалы қазақ мемлекет тілінен емтихан тапсыру керексің? Неге премьер-министр бұндай емтихан тапсырмайды? Неге министрлер, әкімдер, тіпті депутаттар неге бұндай емтиханды тапсырмайды? Оларға сонда оларға қалай мемлекет тіліміз міндетті емес пе? Мен сол именно осы нақты осы ойды бірнеше жыл бойы айтып келе жатырмын. Әлбетте біз тек қана президент емес, түгел әкімдерін біз сайлауымыз керек. Мен оны бірнеше жыл айтып келе жатырмын. Және не судьяларды біз сайлауымыз керек, ағай. Қорқпауымыз керек. Біз судьяларды білуіміз керек, тануымыз керек. Судьялардың өз репутациясы болуы тиіс. Енді дамыған елдерде ол дәл осылай ғой. Куан деген қолданыш сұрайды. Конституциядан орыс тілін алып тастау керек. Қалай ойлайсыз? Мен бұл ой өте орынды және дұрыс деп ойлаймын. Әлбетте, біз қазір бұндай деңгейге келдік. Бізде мемлекеттік тіліміз ол қазақ тілі болуы тиіс та, қала беру керек. Ресми түрде де қазақ тілінен түгел қағаздар біз өткізуіміз керек. Мені әкем айтпақшы, өзі елші болып тұрғанда, ол кезде Тоқаев мырза министр айтпақшы, центрге, яғни Алматыға ол кезде 93-ші жылдан бастап түгел қағаздарды қазақша жіберіп отырды. Бірақ қана елші сондай болды, ол мен әкем. Сондықтан мен әлбетте әкемнің ойын, әкемнің арманын жүзге асыруға түгелдей атсалсам. Қолданушы айтады, парламентке барсаңыз, халықты ұмытпаңыз. Бауырмау, мен одан бұрында халықты ұмытпай келе жаттым. Бұдан былай да халықты ешқашан ұмытпаймын. Өйткені депутаттық лауазы мен үшін бір өте бір үлкен дәреже, немесе үлкен бір жетістік емес, айналайын. Маған осы депутаттық не үшін керек? Билікті, заңдарды өзгерту үшін керек қой. Ал бұлай керек болса, мен бүгін дебаттан соны айтып кеттім. Маған осы депутаттық осы таратқан мәжіліске ұсынылды. Және осы сайлауда тағы бір орын ұсынылды. Егер мен Тоқаевты қолдасам осы президенттік сайлауында. Мен оған келіспедім, өйткені менің пікірім сатылмайды. Міне. Осы ағайын